Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Зага. Бүгінгі видеода біздер дейтін өте кереметтей Brawl Stars ойынынан видео түсіретін боламыз. Бүгінгі видеода өздеріңіз де байқап тұрғандарыңыздай, в общем, видеомыздың атауынан көргендеріңіздей, біздер дейтін өте кереметтей бізде счастливый, в общем, день дейді, в общем, сәтті күн, в общем, себебі бізде дейтін 10, ой, жоқ, 6 бояқ алатын болса, менде дейтін механический дей ма, механический, в общем, сундук, и потом мынандай ролл, андай суши дроп дей ма, сондай содан түседі, и потом мега ящик, и бізде ангельский және де демонический бізде стар дроптар, и және де механический менен соңғысы бізде гиперзарядтар берілетін болады. В общем, осы миссияларды орындайтын боламыз. Видео қызықты болады деген ойдамын. Не түсетінін видеоның соңына дейін көріңіздер. Гарантия бір скин түсетін болады. Ал видеомыз бастамастан бұрын арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше мен дейтін көп сөйлей бермей видеоны бастайын. Ал біз видеомызға кеттік. Так, короче, достар, енді біздер дейтін өте кереметтей видеомызға да оралдық. Так, ең алдымен мендер дейтін, в общем, персонаж таңдап алайын. Мен әдеттегідей, в общем, әдеттегідей дегенде, в общем, мен андай кубогы жоқ, в общем, нөл кубокпенен ойнайтын боламын, себебі бізге оңай болады, иә. Сонда тек қана мен солода ойнайтын боламын. Так, соло, солода. Так, қанша бізде? 562 бояқ бар екен. Осыны бір жақын арада тез тез 700, 600-ге дейін жеткізіп тастау керек. Өздеріңіз де профильдерден көрген шығарсыздар, иә. Мен андай отряд, анау мынау деген нәрсе ойнамаймын, тек қана соло. Солоны өзі айырып бүйтіп емес, енді айыратын кезім болады, айырмайтын кезім болады. Былай былай менде скилл да жоқ менде ше, әшейін адам келсе, атамын. Еще мен мынандай ғой, автоприцел ататын адаммын негізінде. Так, көрдіңіздер ма, бүйтіп бүйтіп мынаған негізінде андай прицелдің керегі жоқ деп ойлаймын. Бүйтіп ше, бүйтіп мынау по любому андай ғой, мынау айланатын нәрсе екен ғой. Мынау персонажбен енді ойнап отырмын бар емес па? Осы уақытқа дейін видео түсіремін, видео түсіремін деп келдім да, андай қылдым, в общем, құртпай. Ля, қанша бұл менде Трамптың бар ғой түскені, менде бір айдай болып қалды уже ше. Бір айдан бері әлі ойналған жоқ бұл. Е, тез тез ұтып тастайық енді. Ля, маған банка керек емес деп ойлаймын негізі. Боттар ғой, иә, боттар емес пе? Или мына жерде бір адам бар. Опа, бізде минус. И так, мына жерде бұл келе жатыр. Е-май, не істейді мынау? Е-май, мынау қалай, қалай өзі түсінбей де қалдым ғой. Так, ультасы қандай екен, иә? Ультасы қандай екен бұның? Ойбай, ультасы бағанағы ғой, жүгіре ма сонда, типа бірдеңе ғой, иә. Так, так, қай жақта анау? Құрсын, мә, тығылады енді өйстіп, до конца тығылатындар мынандай осы. А, астында ма? Жоқ, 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 да ну, көрінбейді. Так, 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 қайда, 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 қайда? Ойбай, мынау жүгіреді екен. Е-май, типа бұл ғой мынау, бұл сияқты екен. Так, бізде бірінші бояқ бар, өте керемет. 567 бояқ па еді бағана? 568 бояқ болады ғой. Әдемі, әдемі, әдемі. И сосын біздерде дейтін өте кереметтей событие болып жатыр. Событие деген событие емес, андай не дейді, бояқ пас дей ма? Өлі, бояқ пас деппін ғой, браул пас деген ғой. Браул пастың бәрі бізде андай механический болып жатыр. Так, опа, опа, екеуін андай қылып кетеміз. Қылары жоқ, жоқ кезін пайдаланып кетпесек болмайды. Так, тез тез бір хотя бы бір төртеуін жинап алсам болды, маған сол төртеуі де жетеді. Главный топқа кірсем, топ төрт, топ үшке кірсек болды ғой әйтеуір. Топ бір деген обязательно емес деп ойлаймын. Миссия орындалса болды маған главный. Бұл жерде андай ғой, бірінші орынға бүйтіп ойнатқан жоқпын. Так, мынаны по идее алып кетуге болады. Опа, опа и опа, все, бізде минус. Так, ля, мынадан жүгіре алмаймыз ғой. Так, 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 артынан қуалайды енді бұны. О, ей, опа, опа, и все, минус, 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 минус. Так, тез тез қпны толтырып алайық. Мына жерде ме еді? А, міне, мынау тұр екен, мынау тұр екен. Оппана, опа, и все, бізде екінші бояқ бар енді. Әдемі, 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 әдемі. Так, екі бояқ, алтыға дейін андай қылып тастасақ болды. И сосын бізде 100 000 ба, 100 000 урон ғой деймін, иә, по идее, байқамаппын ше. 100 000 урон жинасақ, бір мың, қанша мың андай квест мынандайын береді екен. Очкосын. Ля, негізінде менде кубок аз болғандай боттар түсетін еді ғой. Негізі ол бот емес сияқты ғой. Ана ранговый ойларына қарасам бәрі андай ғой, золотойлар ғой. Бұрындар мен андай түсетін ғой, уже бронза дегендер бар ғой. Даже бронзаға кірмегендер түсетін ғой негізінде. Андай кубогы жоқ адамдарға. Так, мынадан өлеміз, абайламасақ. Опа, опа, и опа, минус, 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 минус. Все. Так, мына жерде. Опа. Әп, бәрекелді. Тема ғой, тема, тема, тема ғой, тема. Главный, енді ұтыла беруге де болады. Әйтеуір біз топтамыз. Опа. И қашпа. О, бізде минус. Так, төбеде, төбеде екен. Ля, мынау андай ғой, кольт екен. Ой. Қашып кетті ғой. Әп, бәрекелді. Минус, все, бізде үшінші бояқ бар. Әдем, әдем. Неге бізде оңай болып жатыр? Анау мынау боттар, анау мынау ғой, өйткені неге бот, ойбай, неге бот, өле құрсын, не айтатынын ұмытып қалдым ғой сосын. Андай ботпен атысып жатсың ғой, андай мұндай демей ақ қойыңдар әшейін. Енді өзім де білемін ғой, боттармен атысып жатқанымды. Просто сосын андай ғой, алдына ескертіп кетейін, менде скилл деген сияқты тема жоқ менде. Чисто андай ғой. Алдына адам келсе, адам шықса болды, ата беремін ғой әйтеуір. Сосын менде андай, мына автоприцел деген болады ғой, сондай ма ата беремін ғой. Бүйтіп анау біреулер бүйтіп, бүйтіп қолданады ғой анау ше. Ана алысқа қолданатындар болады ғой, мысалы кольт деген сияқтылар. Соларды мен өйтіп қолдана алмаймын. Әп, бәрекелді, мұны алып тастаймыз, беймарал аламыз, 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 алады екенбіз. Опа, опа. И опа, все, бізде минус, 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 минус. Мынау кәдімгідей боттар екен ғой, золотой болғанмен, е? Или бот емес па? О, емайт. Өліп қала жаздадым ғой, е. Нормально, нормально. Так. Так. Опа. Ой, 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 ой. Тема ғой мынау, е, күшті ғой мынау, емайт, не деген. Анау бүйтіп айланып тұра береді екен ғой. Мынау ағаш па негізі, не өзі? Так, мынаны алсайық, тез, тез. Аламыз, аламыз, аламыз. Тез, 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 тез. О, все, давай кеттік. Так, енді келесі, о, екі адам мына жақта қырылып жатыр. Так, Роза менің киллім. Ай, жоқ, менікі емес екен. Әп, бәрекелді, қашпа, қашпа, қашпа. Емайт, өлейін деп тұрмын ғой мынадан, не? Уф, алдық, алдық, алдық. Все. Так, бізде төртінші бояқ қой бұл, е? Төртінші бояқ па еді? Аха, төртінші бояқ бізде. Так, бізде не бары? Бізде екі ғана бояқ қалды. Екі бояқты алсақ, бізде өте кереметтей, стардроптарды алып қоятын, алып тастайтын боламыз. Тез-тез алып, алып алайық. Негізі бұл андай ма? Бұл негізінде барлығына бірдей түсе ма? Или как? Или қалай? Әркімге әрқалай ма? Соны түсініп алу керек еді ғой. Егер де бәріне бірдей түсетін болса, менде тағы бір аккаунт бар да, е? Артық тұрған. Соны алып алып. Зато скин түседі мына жерде, гарантия ғой. Гарантия бір скин түседі ғой, по-любому андай мега ящик дегендерде. Мега ящиктен бір скин түспеу мүмкін емес қой негізінде. Так, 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 так. Бұл бізде бесінші бояқ болады қазір. Міне сол үшін ұтылмау керек маған. Ойбай, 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 кірудің қажеті жоқ. Әп, бәрекелді. Так. Әй, әй. Өлем, өлем. Сәл-ақ қалдым мен. Келесің ба? Келмейсің ба? А, жоқ, келмейді екен. А, все, болды, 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 болды. Беймарал бара беруге болады. Маған бесінші орынға да болуға болмайды ғой маған. Главный топ төртке кірсек, бұл жерде болды, все. Так, бізде минус. Так, енді ананы қуамыз енді Дэрилді, Дэрил, Дэрил қайдасың, қайдасың. Так. Бүйтеміз де. Ол қазір мынаған барады қазір. Примерно. Оппана. Ей, ема. Емай, өліп қалайын деп қалдым. Жүз жетпіс, жүз он бір ақ қыпым қалған ғой. Так, бізде бесінші бояқ, және де бізде енді соңғы бір катка ойнасақ болды, соменен бізде ойын аяқталып, и потом біздерде дейтін өте кереметтей дроптарымызды ашатын боламыз. Так, видео ұнамай, в общем, ұнамаса да, в общем, лайктарыңды баса бересіңдер ғой, енді өтірік болса да бүйтіп, в общем, өтірік болса да қолдап, ойбай күшті болып отыр, анау мынау мықты дей беріңдер, бір қуанып қалайық. Сосын дауыс қатты естіліп жатса айып етпейсіңдер ғой, мынау ше. Телефоным бар ғой. Менің дауысым жай шығып қалуы мүмкін кей кезде бар ғой. Ойбай. Е, мен соңғы бояқ болған кезде өліп қалмайыншы. Мә, менде пинг. Е, майт. Келмепті, келмепті, келмепті. Е, майт, қататын болыпты мен телефон шы. Чё-то жаман қататын болып отыр. Так, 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 асудың керегі жоқ. Опа, опа. И все, бізде минус. Топ 6-ға кірдік. Ойбай. Топқа кірдік. Біздің миссиямыз орындалды. Так, тағы да топ 1 алып тастайық, бір бөлек. Мыналарды тез-тез сындырамыз, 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 тез-тез. Мына мынаның бір андайы, бір минусы, мына перезарядкасы жай тола ма негізі, қалай қалай өзі? Жай сияқты маған ше. О. Опа. Опа. И все, топ 1. Әдемі. Миссиямыз орындалды. 9 минут ойнаппын, прикинь, 6 катканы. Е, май, 9 минут деген не деген? Так, 18820 урон жасаппын. Ема, 500 мың урон, ойбай, 500 мың, иә, урон жасауым керек екен. Мен қазір жүз сексен екі мың төрт жүз отыз жеті урон жасаған екенмін. Мәссаған. Так, біздерде дейтін енді ролдарды ашамыз енді. Так. Ашылмай қалса, иә, андай өтірік әзілдесе, шутка деп қойса. Е, майт. Суперсел, ондай жоқ шығар. Сет ұстамай қалған нес? Тура ашатын кезде. 0 болып отыр ғой. Килобайт деген. Әшейінде ұстап тұратын, мә, мынау деген. Ашылмай қалса, ма, не болды мынау? До конца күтейік енді, не болса да. Прикинь, прям 0. Прям 0 болып қалды. Неге? А, все, все, все. Ап, бәрекелді. Зор болды мынау. Подключение бір бәле, бір бәле деп қайттан кіресің деп отыр. О, мә, аша алмай қалам ба деп қорыққан еме. Ал, бісміллә, кетті. Так, бізде 9 предмет. Очко силы. Так, удивительный опыт дейді. Осы не мынау? ҚП деген не ол? Неге қолданады мынаны өзі? Так, так. Е, майт, дым түскен жоқ қой мынадан. Ана значоктан басқа. Е, майт, мега ящик, ал, бісміллә, кеттік. О, 10 нәрсе. По идее, нормальный нәрсе. Е, мына опыт деген бермеңдерші, маған опыт деген нәрсені бермей қойыңдаршы, өтініш сендерден. Ох ты, жанды. Е, майт, скин Эдгарға. Е, мынау менде бар сияқты еді ғой. Бар скин еді ғой менде. Или жоқ па? Не болып кетті мынау? Ал, бісміллә. Ә, мынадан түспейді екен, түспейді екен, түспейді екен. 100 теңге. Так, опа, секірген кезде ашасың ғой. Е, мынау. Е, мынау. Е, мынау ашылатын дроп па негізі? Ой, ешек, ашылсай? Ей, ашылсай? Е, мынау. Мынау не болып кетті осын? Кән? Ей, мынау, мынау. Ашылатын нәрсе ме мынау? Бергісі келмей тұр ғой деймін маған. Е, берсейші, ей, берсей. Құрсын, беретін дымым да жоқ қой. Өле? Не берді? Ей, не берді анау? Гипер, ой, мынау. Ой. Ей, құрсын, мынау. Сонша ойнағам, не болғанда құрсын, түсінбей де қалдық қой, ә? Не берді анау? Ештеңе берген жоқ қой анау. Ей, қой, осымен сетіміз андай қылды ғой, шын сет деген шайды ғой, бізде құрсын 1 килобайтпен отырық қой, прикинь, 1 килобайт деген не ол? Е, майт қой. 1 килобайт деген масқара ғой, масқара, е, майт. Бүйтейік, давайте бүйтейік, қазір магазинде бір жетпіс тоғызға тұрған ба еді, или жоқ болып кетті ма? Жетпіс тоғызға қателеспесем біреу тұру керек. Көрейік. Е, май, тактика көрдіңдер ма? Легендарный түсіріп алып салдым, мәшін ақ. Звездный сила, посыпка, нормально, нормально, нормально. Ничего, ештеңе етпейді, ештеңе етпейді. Сатылатын бар ма? Сатылатындар, сатылатындар. Ей, жоқ, бұл емес. Подарка дейді ғой. Ой, мұны сатып алуым керек екен ғой. 1500 теңге ғой, почти 1500 теңгеге аны сатып алып. Жынды ғой дей ма мені. Мынау да 1490, мынау да 1490 дейді. Е, кеше ғана анау 79-ға тұрған сияқты еді ғой. Қай жаққа кетіп қалған? Егер ол жоқ болып кетсе, мә, 96-ға дейін жеткізіп, маған мына скинді алу керек қой маған. Темный Фенрир баз дейді. Өте керемет, иә, әдемі скин, әдемі скин. Е, негізі не берді, құрсын көрейікші. 56 боец, так. Так, асыға түсейік. Бір боец түсіп қалған жоқ па нечаянно? Мүмкін емес қой, құрсын анау. Анау не берді мынау? Меха ящик. Е, осымен, құрсын, видеомызды аяқтайық енді. Өте нашар видео болды. Ал давайте, сендермен бірге болған Зага. Ал давайте.